Бүгін бірдей киім, бірдей түс киіп алған екенбіз. Иә, өте прям бағана таң қалдым сізді көріп. Қалыңыз қалай? Бекзат қалай? Күшті, бәрі жақсы. Сіздің инстаграмыңызға қарасам, күнде Бекзатпен әйтеуір анда жүресіздер, көлікте жүресіздер, тамақтанып жатасыздар. Соған қарағанда кездесулеріңіз күнделікті сияқты. Иә, часто болады, кездестік, өте қамқор, прям күшті. Шақырамыз ба? Келсін. Бекзат мырза, келіңіз. Қош келдіңіз, Бекзат. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Бүгін сіз де Зухра ханымда сонда әдемі сымбатты болып тұрсыздар. Иә? Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Шүкір аман есен біз. Өздеріңіз? Жақсы, шүкір болады. Таныстықтарыңыз? Жақсы, өте жақсы деп айтсам, қателеспейтін сияқты. Оо. Зухра ханым риза. Қашан жұп боласыздар? Әлде болмайсыздар ма? Бүгін емес точно. Нақты бүгін емес дейсіз ғой. Yeah, мүмкін сөз салып жіберетін жер қап-қара болып тұрған кезде. Қазір қай төбеден бір жерден бізде қызыл қорапша түсет негізінде? Раушан гүлдермен, сосын свет өшет, одан кейін жасұлан өзінің саксофонында ойнай бастайды. Yeah? Зухра ханым, дайынсыз ба ондай ұсынысқа? А, дайын емессіз бе әлі? Неге? Әлі дайын емеспін. Әлі ерте? Я оған әлі ерте деп ойлаймын. Ал таныстық қалай жалғасып жатыр сонда? Таныстық болып жатыр, сурет видео бар. Сурет видео бар болса, көріп алайық әуелі. Экранға назар аударыңыздар. Өзіңіздің тамақтарды жақсы көреді. Морепродуктымен, миди, креветки. Талғамың өте жоғары е сенің? Дәмді тамақтарды жақсы көреді. Ас болсын. Әдемі, керемет. Енді ең соңғы суреттерге қарасақ, жұп болуға ерте емес, кеш болып кеткен сияқты. Я алдында мен негізі көзім ауыртына жерден кетіп едім ғой. Сол кезде сразу Бекзат өзінің жұмыстарын барлығын тастап келді ана жерге. Сөйтіп бірге жаңа глазной көз емдейтін жерге бардық. Сөйтіп, я одан кейін тағы да кездестік, сөйтіп сондай жақсы болып жатыр. Сіз бір нәрсені айта алмай тұрған сияқтысыз, Зухра ханым. Иә? Мен айтайын десем, просто бұрғақа білмеймін, жүрегім ауырып тұр, мен қатты ауырып тұр жүрегім. Неге айта бер? Айтсай, қызық болып кетті. Мынандай Бекзат мынандай да, короче. Прям переживает за меня. Алдында Нұрсұлтанмен болған жағдайда да маған айтып жатыр. Онкі дұрыс емес, ана мынау деп мені всегда поддерживает. Бұндай жігіт енді просто прям на весь золото ғой. Енді... Бірақ жүрегің соған ауырып тұрған жоқ шығар әдемі жақсы бала болғанына. Вот именно сол. Бірақ та мен Диана ханым таныстықты тоқтатқым келеді. Бекзат, пожалуйста, ренжімеші, өтініш сенен. Мен саған өте бір басқалай көзқараспен қараймын, мен сені өте уважаю, ренжімейсің деп ойлаймын, потому что жақсы бала, потому что мен, как сказать... Знаешь, Зухра неғып мяулап отырсын. Жасың болса келген үлкен үлкен қызың өзіңе не керек екенін білмейсің, жігітке сонша үміт сылап-сылап келінді, ортаға шығып бір сылтау іздеп отырсың да, нақты не үшін басында ашып айтпадың, что бәрі болмайды екен. Сен маған мяулайды дейтін кімсің сен? Аузыңа е болып сөйлеп білдің ба? Біріншіден саған. Кішкене сөйлемей тұршы, пожалуйста. И мяулап отырған жоқ, мен конкретно айтып отырмын. Просто мен Бекзатты ренжіп қалдыма маған деп тұрмын. Мен өйткені таныстықты сендер сияқты ана жерде далада таныстық тоқтатып жатқан жоқпын. Мына жерде конкретно по факту мен кездестім, сөйлестім. Мен ары қарай өзімнен сезім шықпаса, мен Бекзаттың басын қатырып жүре алмаймын. Ертең күні маған жұп болуға ұсыныс жасаса, үйленуге ұсыныс жасаса, мен өтірік алдау керекпін ба? Жоқ, мына жерде нақты себеп не сен таныстық тоқтататындай немеге жалғастырдың онда? Нақты ештеңе айтып отырған жоқсың. Потому что мен кездесіп көріп, мяулап деген сөзді аузыңнан шығарма, білдің ба?
Мяулайтын мен емес, мен мяуламайым никогда. Сен басқа адам мен шатастырып отқан жарсың. Сен мяулап отырсың. Аузыңа е бол. Не деп отырсың сен? Болып боларсыз ба? Қыздар, қыздар. Кішкене бір сөйлеген кезде адам ойланып бару керек. Или сен ойланатын миың жоқ па басында? Жоқ, қара. Сен ше айтатын сөздерің негізін ау, 18 жастағы қыздар айтады да, бірақ сен тура сондай әңгімені айтып отырсың да. А, потому что мен 18 деймін. Қалуға айналайын-ау, сразу нақты-нақты неге айтпайсың? 18 деймін, 23 деймін. Алдап келдің ғой. 18 емес, 23 деймін, Зухра ханым. Иә, мен 23 демін и және де өзімнің жасыма сай қылықтар жасаймын. Мен жігітпен кездесіп көрдім, сезім ашыла ма деп тексеріп көрдім. Мен сен сияқты алдап жүрген жоқ мына жерде. Сен де өзің де әңгімені бықытпай отырсың вообще. Сен туралы вообще айтқым. Айта кетейінші, ана ханым, қыздар. Айтыңызшы. Бір-бір мяу мяу дедіңдер ма, кіс-кіс дедіңдер ма? Не ғой, просто ақерке сен бәрі сен сияқты емес қой. Зухра қолынан келгенше көңіл бөлді үміткерге, танысты. Постоянно қасында кездесуге бір шықпай қалған кез болған жоқ. Сен кішкене өзің үміткерлермен андай көп кездесе алмағаннан кейін елдің бәрін сөйтіп ойлайсың ғой, тез тоқтатып мына жерде. Может, ол сезім деген ол жүре-жүре пайда болады, сразу пайда болады. Сен сезімің, білмеймін мен сен сезіміңді. Бәрі сен сияқты болу керек па сонда? Ой, Ақтөре, мына жаққа сезім туралы сен айтпай қойшы, пожалуйста, хорошо? Онда сен де мияуламай жүр. Жоқ, сезім туралы мен не үшін айттым? Мен Зухра, сен сияқты мияуламаймын, мен нақты айтам, мен нақты айтпайсың, онда қамырақуға сезімің бар. Екі жақты қырып отырмын ғой, отырып, хамо айтшы наған бірдеңе деп, досымсың ғой. Хамо. Хамо. Мынау. Қамырақу, ақерке дұрыс айтады, несі бар дейді? Жарайды. Диана ханым, ақеркеге бір сұрақ қойып кетейінші. Ақерке, сезім туралы айтпай қойшы деп, хамоға айта аласың ба? Айта аласың ба? Ол кезде тек қана микрофонды үнсіз береміз төбеге қарай. Көрдіңіз ба, Диана ханым? Байғой, Диана ханым, басында да осылай Зухра ханым мен жаңа Бекзат таныстық болып жатқан кезде мен айтқам, бұлардан дым шықпайды деп, естеріңізде болса. Мен айтқам, дұрыс дым шықпайды деп. Мына жерде ақеркеде айтып отқан сөздің барлығы рас, шыны керек. Бұл нәрсе осыған әкемей тұрып, сол кезде дым шықпайтын сүнген кезде, сол кезде тоқтатып тастау керек, Зухра. Сен слишком алыс кетіп қалдың тоқтатуға. Енді қараңыздар, Ернұр мырза, Ернұр деппін ғой, мен әлі Ернұрда жүрмін. Бекзат мырза, сізден сұрайықшы. Бүгінгі шешімге сіз дайын болдыңыз ба? Жоқ, таймон. Бас қалай күттім? Бізде себебі вроде бы бәрі жақсы болып отқан сияқты болған, білмеймін енді. Жоқ, былай айтайыншы, Диана ханым, мына жерде негізі Зухра ханым ең бірінші келген кезде мен мынаяқта қарсы шығып сондай болдым ғой. Сол кезде кімнің Бекзаттың талпынысын Зухра көрді да, сағын сындырғысы келмеді, танысып көрді. Өте дұрыс істеп, егер де сол жерде бұл екі тоқташы хамо емес мен тоқтата бермейсің. Мен маңызды нәрсе айтқым келіп тұр. Егер де Зухра Бекзатпен таныстық тоқтатса, қарсы болмаса мен танысып көрмеймін. Бекзат, мен саған айтайын, не істемей қой, қабылдамай қой, саған сразу айтайын, өйткені ол қамырақылда ойышы просто назлы. Ақтөре, бұл жақта Бекзаттың өзінің ойы бар. Немеге ол үгіттеп отырсың? Екі күнге сөйлетпейтін болыпты ғой. Диана ханым, ау, негізі мен мына жерде ақеркеге айтқым келіп кетеді да, жаңа Ақтөреге айтып жатыр ғой, сен сезім туралы сен айтпашы, ақерке сезім туралы сен айтпашы. Мына жерде то хамоны жақсы көресің, то хамоны жақсы көрмейсің, одан барында Бекзатқа предложение жасадың. Сендей тұрақсыз қызбен танысқанша, Бекзат, мен де сізге жасаймын, менімен танысып көріңізші. Не болып кетті? Ақтөре, Айнұрдікі дұрыс деп өліп жоқ. Айнұр, мына жерде мен хамоға сезімім бар деген сөз аузымнан шыққан жоқ. Диана ханым, мен айтайыншы. Бексұлтан мырза, өте ұят нәрсе. Ұят нәрсе? Мен қатты ұялып отырмын, шыны керек бар ғой, біздің қыздарымыздың намысы қайда қалды? Мына жерде ер азамат бір кісімен таныстым тоқтата сала, жан жақтан мен танысып көрем деп, күтсеңдерші, сабыр етіп өздеріңе, іздеген адам келеді ғой. Қызсыңдар, қыз баласыңдар, намыстарың қайда сендердің? Бексұлтан ханым, үйтіп ауыр айтпай қой, қыздардың егер симпатиясы болса Бекзатқа деген, почему бы танысып көрмеске? Бұл таныстық алаңы, біз мына жерде гордость қыздар жігіттер деп отырған жоқпыз. Қыз бала, Зухра ханым, ол сіз үшін қалыпты нәрсе шығар. Сіз мені тыңдаңыз, жаңа сіз мені тыңдамағансыз, ол сіз үшін қалыпты нәрсе шығар. Бірақ қыз балада скромность деген нәрсе болу керек. Қыз балада комплекс болу керек. Қыз бала өз өзін ұстай білу керек. Бексұлтан мырза, Сәнияда бірінші болып қадам жасап сізді ұнатып келді ғой бұл жерге. Маған үміткер болып келді ғой, Диана ханым, Сәния. Енді бұл жерде де
қатысушылар үміт білдіріп жатыр. Жарайды, бір қыз айтса бір жон ғой, екінші қыз мен қазмақтан үшінші қыздың шықпасына кім кепіл Диана хан? Бексұлтан, сен мына жерде бұрынғы осылай айтып отырсаң, қандай қыз мына жақта тұрмысқа шығады, көрсін, бақытын сынап көрсін. Ең ақ мағыркеге айтайын дегенім, десетіне бұрынғы, мейлі Бекзатсенмен танысып көреміз де көрсін, бірақ та сен жаңа маған мияулап деп айтып жатырсың ғой, бірақ та сен мына жерде отырып, Хамрақұлмен каждый уголда зажиматься етіп жүресің да, құшақтасып, и маған мияулап деп мына жақта әңгіме айтасың, и Бекзатқа ұсыныс жасайсың, қаншалықты дұрыс сенікі ол? Зухра ханым, қазір сізге сұрақ қойсақ, сіз Бекзатты жақсы танып үлгердіңіз ғой осы уақыт аралығында. Қараңыз, екі бірдей қыз өздерінің бір өтініштерін деп айтайықшы, ұсынып жатыр. Танысып көрейік деп жатыр. Бекзат мырзаны тани отырып, сіз қандай ақыл кеңес берер едіңіз, кіммен жарасып кетер? Енді менің ойымша, негізі маған Айнұр больше ұнайды. Кімнің қызы ретінде Бекзаттың, потому что Айнұрдың бойына мен де адами қасиет көрем. Айнұрды мен как тұлға ретінде уважаю, өте жақсы қыз, пысық қыз, қолынан барлығы келеді. Енді Бекзаттың, білмеймін енді вкусына қарасақ, бәлкім ақеркені таңдап қалуы мүмкін. Сонда Зухра мені сыйламаймын деген кеп тұр ғой, бұл жерде. Мен сені сыйламаймын деп тұрған жоқ, мен просто Айнұр туралы айтып отырмын. Сен өзінің неңе қабылдап маған шабуылдамай ақ қойшы. Мен саған пікір айттым, и сен соған бола мен не уважаю деп. Потому что сен қайда? Өзіңнің пікірің қайда? Ағырке, сен аузың бар екен деп бұрғақа мына жерде бір тисе терекке тимесе бұтаққа деп мияулап деген сөз маған қосылатын сөз емес. Ол мияулайтын адам мен емеспін бұл жерде. Мен никогда мияула... Бұл жерде мен айтайын, ер азаматқа деген өзімнің сыйластығымды действительно күшті ер азамат келді, иә? Бірақ мен жасымыз тең келмегендіктен мен өзімді кішкентай қыз сезіне алмадым. Просто қасында өзімді мамочка сезіндім реально. Жоқ, бұл жерде наоборот. Тоқта, мен айтып жатырмын. Адамды бөле берме. Содан кейін мен ұялып тоқтатып жатырмын да, ұялып, ыңғайсызданып тоқтатып жатырмын. Ал сен соны түсінбей, мияулап деп, аузым бар екен деп, қайғайдағы сөзді айта бермей отыр. Ақымақтығыңды көрсетпеуші жерде өзіңнің. Болды, көп сөйлеп болсаң болды, шешімді ер азамат қабылдайды. Көп сөйлеп кеттің. Расымен де шешімді бәрібір түбінде Бекзат мырза сіз қабылдайсыз. Негізі бұлай болады деп біз күтпеп едік. Екі бірдей қатысушы аруымыз сізге сізді жібергісі келмейді қысқасы бұл студиядан. Сіз сияқты үміткерлер аз дегісі келді ме, я қызды сыйлайтын, бар көңілің, уақытын бөлетін, арнайтын. Сізді жақсы жоғары бағамен бағалап жатыр. Сіздің ойыңыз? Менің ойым уақыт керек, бірден таныстық тоқтатып, қазір, я осы қыз деп резко айта алмаймын. Кешірім сұраймын қыздардан, екі қыздан да кешірім сұраймын. Және де бұны андай Бекзатқа предложение деп қабылдай алмаймын, просто өздеріңіздің ойларыңыз деп қабылдаймын. Предложениені мен жасаймын, жасайтын болсам. Сосын бір айта кетерім, енді бір апта уақыт өтіп кетсе де қайтадан қазба деп айтатын болса да Нұрсұлтанға айтарым. Нұрсұлтан мысалы Зухраны шағыла, чайка дедіңдер, шын айтайын, шын. Зухра керісінше маған ешқашан артық ақша шығартқызбайды. Машинамен бір жерге барсақ, Зухра шын ғана тауға барғанда да жоқ, ол жақ қымбат қой, давай қоймаштан екеуміз жаяу шығамыз деп көп жерде солай. Керісінше негізін даже таксиға да өз кейді қосатын. Шын просто андай қателестіңдер де, чайка емес, шын айтамын. Ішімде қалып кетпесін дейсіз ғой Бекзат мырза. Ол өзіне де жейтін тамақты өзіне де алады, өзі киетін киімін өзі де кие алады, ол вообще жағдай жоқ емес, бар ғой. Мақұл, Диана ханым, мен негізі жас мәселесін алдында да айтқам. Бәрібір түбі сол себеп болды. Шынымен де келетін үміткерлер сұрамын сіздерден, кішкене жасы кішкентай қыздарға келсеңіздер, және де Зухра алдында жас мәселесі, ойбай бізге кедергі емес, бізге адам главный деген еді, қазір енді өз сөзіне өз қарсы шығып үміткерді қайтарып отыр. Просто мен бәлкім сезім ашылып кетер деген сияқты үміт болды. Иә, үміт болды мен действительно, потому что қатты уважать етемін да Бекзат. Мен ыңғайсыз болып тұрмын Бекзат, ренжімеші маған, пожалуйста. Даже мен тоқтатып тұрсам да мен жақтап тұр, қандай осында алтын жігіт, я не знаю, жерде жатыр. О, абылай, бүгін қыздарымыздың пысықтығы ұстаған күн екен. Бұл Бекзат саған деген сыйластығым, бұл кішкентай бәліш енді, но саған деген үлкен уважениемді мен толықтыра алмаймын. Сен сияқты ер азамат біздің планетамызда өте аз. Сені қатты құрметтеймін. Қай қызбен болсаң да, ақеркемен болсаң да, Айнұрмен болсаң да, мен саған тек жақсылық тілеймін, честно. Рахмет, рахмет, рахмет. Зухра, сөз салайын деп отқан деп болдың ғой, или болса менің інім болшы деп айтайын деп отқан болса. Сосын Диана ханым, айта кетейінші, енді Бексұлтан енді
намысшыл жігіттер, бәріміз намысшылымыз ғой негізі, бірақ Бексұлтан кішкене қаттырақ айтып жібердім бауырым, кімдерге, қыздарға. Қыздарда намыс болмайды, қыздарда абырой болады негізі. Абырой өз басқа жерде түсет негізі. Бұл жерде таныстық алаңы, Бексұлтан өзің қаяқта отырғанын білесің, бұл махаббат алаңы. Бұл жерде жай ғана танысып көргеннен ешқандай қыздың намысы да абырой да түспейді. Соны қаттырақ айтпай, қыздардың сағын сындырмай қой. Может танысып, может үйленіп кетіп жатқандар да бар осы жерде. Ақтөреге қоса кетсем бола ма? Әрине. Соны айтайын деп отырғам, жаңа Ақтөре айтып қойды ғой. Негізі Бексұлтан мырза соңғы кезде қатты бір негативқа беріліп, бізге шына жерде намысты деп прям қатты беріліп кетіп жүрді. Кеше де, например, алға отырмасын, қыздар артқа отырсын, қасқырлар туралы бірдеңке айтты. Оны ешқайсымыз түсінген жоқпыз. Мен айтамын, сіз негатив көп айтасыз деймін да. Кішкене тоқтасаңызшы, слишком беріліп кеттіңіз. Слишком өзіңізге бір рөл алып кеттіңіз деймін да. Сондай бір білгіштің, ақылшының, сондайдың, ондай керек емес десем, мен айтпасам оны кім айтады дейді. Мен ойлаймын, мен Бексұлтанға тоже бір ауыз мен айтпасам, оны кім айтады деп ойлаймын. О, қалай қайырды артың, е? Бексұлтан мырза. Мынандай нәрсе да, енді бұл жерде отырған 30 қатысушының 30 түрлі мнениесі бар да, және әр қатысушы өз бір позиция ұстанғанда. Сол сияқты бұл менің өзімнің өмірлік позициям, бұл мен осы қосылай бағдарламасына келіп шығарған дүнием емес, мен туылған сәттен бастап осындай адаммын. Жоқ, сенің позицияң... Және мені дәл солай қабылдай біліңіздер. Мен бұл жерде, мен айтқан жоқпын, қыздар бұл таныстық алаңы, қыздар сені танысмаңдар деген жоқ. Мен айттым, өз үміткерлеріңді күтіңдер, өздері сендерге келеді, сендер қыз баласыңдар, сендердің намыстарың бар деп айттым. Бексұлтан сөзіне қосылып кеткім келіп отыр, иә. Мына жерде өте ұят нәрсе болды негізі. Қыздар жігітке өздерің бірінші шай жасап жатсыңдар да, онда не үшін қыз болып отырсыңдар мына жерде? А, Олжас, мен саған айтайыншы. Олжас, Зухра ханым ана жақта мәз, кім ана аяқтан қазір құлам деп. Иә, дұрыс деп қыздарды қолдап отыр. Конечно, қолдайды. Мына жерде бір ғой, Олжас, барлықтар қатты айтып жатыр ғой. Мына жерде на топ ашло, барлық қыздар мына жерде байыз деп отырмыз. Осы жерге келдік қосылайыққа. Өзіміздің өмірлік жарымызды істеп. Е, байыз деп отырыңыздар. Үміткер келеді ғой. Мейлі. Енді жақсы бір вариант, жақсы бір жігіт келіп қалыпты. Иә, ұнап тұр енді. Өзінің сезімін білдірсе, ода тұрған бұл таныстық алаңы. Енді Олжас, Зухра ханымның айтпағы байы үміткерден бола ма, қатысушыдан бола ма, оның айырмашылығы қанша, әйтеуір бір бай тапсам болды деген ой ғой. Яна ханым, негізі жаңа Олжасты айтып отыр ғой мына жерде. Қыздардікі ұят болды, бүйт болды, қыздар деген қыз болып отыру керек деп. Олжас, сен қызды қатты сыйласаң, күн патшаның не болды, қанша күн болды жылатып жүргеніңе. Егер жігіт болып сен намысың болса, осы қызбен сен сөйлесіп әңгімеңді шешетін едің ғой. Жоқ, қара, мен қалай шешем, оған мен сезім жоқ болса, мен онымен қалай дальше өтірік алып жүремін? Сезім жоқ болса, сен басында ойнамауың керек еді, күмпатшы. Ойнаған жоқ, мен басында кәкес айттым оған, мен саған сезім жоқ. Әлем бәрін өзің білдіріп алдың да, артында жүріп қойып түсің. Сен просто Ақтөре білмедің, просто қазір болмаған нәрсені айтып отырсың сен мына жерде. Ақерке, Аружан, Айнор. Мына жақта ше намыс туралы айтып жатыр да, мен ондай артық ештеңе істедім деп ойламаймын. Істеген жоқ. Сезім білдірген жоқпын, просто танысып көргім келді. Дұрыс шамасы. Енді менде мынандай сұрақ туындап тұр. Бұл жігітке қашан көзің түсті? Ақеркеге ме әлде Айнұрға ма? Жоқ, Ақеркеге, нақты Ақеркеге. Нақты Ақеркеге. Жоқ, осы жерде Зухрамен танысып, осы жерге келіп жүрген кезде Зухрамен жас айырмашылықтары өте үлкен, а біз екеуміздің арамызда жас айырмашылық аз. Значит, изначально сенің көзің түсті. Онда неге үміткерінді неттің екі күн ұстадың? Изначально көңілім түскен жоқ, просто жақсы жігіт екенін көріп жүрдім, сыйластығын көріп жүрдім. И және де нәже танысық тоқтағаннан кейін неге танысып көрмеспе деген ой болды. Сен значит бүгін білдің, иә, Зухра танысып тоқтайтын, и сен сөз айтатын, сол үшін сен үміткерінді жібердің, иә? Мен білген жоқпын, Аружан сөзіме қатты алмай қойшы үйтіп. Зухра ханым оны Ақеркеге айтады деп мен ойламаймын. Просто моментті мына жерде непонятный, значит, бұл білмей сезімімді білдіріп жатқан жоқпын ба, махаббатым ашылды деп жатқан жоқпын, просто танысып көргім келді. Не болды соншама паритес? Күн патша, бірақ күн патша қыздарға емес, Олжасқа айтатын сияқты. Мына жерде Олжасқа айта кетіп отыр да, всегда андай қылып өз өзін бір керемет қылып көрсеткісі келеді да. Бір күн айттың, екі күн айттың, уже үшінші күн айтып жатсың, жоқ, менің сезімім жоқ, мен айттым ғой, мен бүйттім деп. Хватит уже, болды, айтып болдың, оны жұрттың бәрі естіді. Сізде де сезім жоқ қой бастысы. Менде сезім жоқ, оны хватит енді айта беруге. Бір андай бір кене сияқты бір жабысып отқан сияқты да, бұған қасына жоламаймын да мен вообще. Қоймайды да, сіз уже үшінші күн болып жатыр айтып жатқан. Енді оны бір жыл қайталама, просто үндемей қоясай, ондай арамызда ешнәрсе болған жоқ деп. Просто білемін сен эгоист екеніңді, но хватит бұл жерде оны көрсетуге. Енді күн патша, ол тема мен көтерілген жоқпын ғой, мына жақта айтып отыр. Содан кейін мен түсіндіріп айтып отырмын. Жоқ, оны енді айта бермесе ассын сізді. Менің сезімім жоқ, мен оған жоламадым ғой деп. Енді Ақтөре болған жоқ, соған түсіндіріп отырмын, мен оған сезімім жоқ болды. Болды, күн патшаны ашуландырмаңыздар. Абзал мен күн патшаны ашуландырмаңыздар, студиядан шығып кетеді әйтпесе екеуі де.
Е? Енді Бекзат мырза, сіз ойланам деп шешім қабылдадыңыз ғой. Бүгін екі қызымыз ұйықтай алмайтын болды енді. Ойланайын бұйырса. Хамрақұл, сіз шоқсыз ба? Ақыркеден бұндайды күтпедіңіз бе? Жоқ, оны күтпеді. Емес, просто бұл жерде Диана хан... Күтпеді дейді Индира ханым. Бұл жерде екі қызды мен қолдап кеткім келіп тұр, Диана ханым. Бұл жерде барлығымыз мұқтаж жан болып отқаннан кейін бастапқы мақсатымыз осы ғой, өзіміздің жарымызды табу, дұрыс па? Сондықтан екі қыздың жаңа ұсынысын өзіңіздің ыңғайыңызға қарап, қай қызбен жаңағыдай болады болмайды, сол нәрсені шешіп кетсеңіз болғаны. Болды, а так ешқандай жаман нәрсе айтып отқан жоқ бұл қыздар. Сол ғой мен айтып отқаным, мен ойланайын, бірінші ұлдар болып тұрды аяғы, екінші ұлдар, аяғы, үшінші ұлдар мен. Жоқ, негізі Диана ханым, ақерке Бекзатқа әдейі айтып отқан сияқты, өйткені хам оны қызғандыру үшін негізі. А, ондай бар екен ғой, иә? Хам оны қызғандыру үшін әдейі айтып отқан сияқты, негізі сөзінің ашығы. Хамы ортаға түсе ме деген оймен? Хамы ортаға түсе ме деген сияқты оймен. А, Сенбек дұрыс айтады. Уақыт кетпесін деп айтты ғой Диана ханым, сол шығар бәлкім. Диана ханым, неге айтайын ба, хамы өйткені үштікті жақсы көреді ғой, түседі ғой сол көзде. Қайттан үштікті жақсы түсін, ақеркенің артынан жүгіреді сон, екеуі жүреді де, одан кейін. Е, сен жаңа досыңды қолдадың ба, анау бәлен бәрін бүлдірді ғой. Хамо? Жо, Диана ханым. Айтсаңыз, осы сәтте айтыңыз, кейін бізге айтқаныңыз керек емес. Жо, былай ғой, негізі үштік, екілік деген нәрселер қазір ешқандай нәрсе қажет емес. Қазір өз үміткерім күтіп отырмын, сырттан келетін үміткер. Мына жерде өзім басымды қатырым келмейді. Бір соғылдым тасқа, екі рет соғылдым, үшінші рет соғылға жылайын жоқ менде. Жарайды, түсіндік. Онда қабылданды бұл жауап.